Президент тапсырмасымен үкімет басшысы қысқа мерзімді жұмыс сапармен Қырғызстанға барды. Кездесуде Садыр Жапаров екі жақты сауда-экономикалық ынтымақтастықты одан әрі дамытуға бар күш-жігерін жұмсауға дайын екенін жеткізді. Тараптар өзара тауар айналымын 2 миллиард ақш долларына дейін ұлғайту жөніндегі бірлескен шараларды талқылады. Олжас Бектенов Қазақстан 260 миллион ақш доллары сомасына 195 тауар позициясы бойынша экспортты ұлғайтуға дайын екенін айтты. Сондай-ақ вегетациялық кезеңде мемлекетаралық пайдаланудағы су шаруашылығы объектілерінің жұмыс режимдерін бекітудің маңызын атап өтті. Мемлекеттеріміздің басшылары екі ел арасындағы одақтастық әріптестікті дамыту мен тереңдетуге ерекше мән береді. Негізгі мақсатымыз жоғары деңгейде қойылған міндеттерді іс жүзінде толық және тиімді жүзеге асыру. Ағымдағы жылы біздің іс-қимылымыз екі жақты форматта да ортақ интеграциялық бірлестіктер шеңберінде де жаңа оң нәтижелермен ерекшелетініне сенімдімін. Жалпы Қазақстан үкіметі ортақ мүдделерімізге сай келетін барлық мақсаттарға бірлесіп атсалысуға дайын.